Күнделікті жеп жүрген ас-ауқатымыздың бүйрек жұмысына қаншалықты әсері бар? Бүйрек бұл адам ағзасындағы ең маңызды мүшелердің бірі. Оның негізгі міндеті қанды токсиндерден тазарту. Егер де бүйрек ауыра бастағанын сезінетін болсаңыз, тамақтануға көңіл бөлу керектігін ескеру керек. Мысалы, кофе ішуді, тұзды тағамдарды, майлы қуырылған тағамдарды шектеу керек. Ендеше бүйрекке пайдалы тағамдарды тізіп көрейік. Гүлді қырыққабат. Гүлді қырыққабат А, К, Б және С дәрумендерінің қайнар көзі. Дәл осы көкөністің бойындағы антиоксиданттар бүйрек жолдарында пайда болатын аурулардың алдын алып, қатерлі ісікті болдырмайды. Себебі гүлді қырыққабат бүйрек тінінің қабынуына қарсы тұра алатын бірден-бір көкөніс. Сонымен қатар гүлді қырыққабаттың құрамында жасұнық зат алмасу процесін қалыпқа келтіретінін де айту керек. Бұл көкөністі шикілей де, қайнатып та, бұқтырып та жеуге болады. Гүлді қырыққабатты тамақтану рационыңызға үнемі қосатын болсаңыз, бүйрек жұмысы жақсарып, онкологиялық аурулардың алдын алған болар едіңіз. Қара жидек. Қара жидек көздің көргіштігін жақсартып қана қоймай, бүйректен құм мен майда тастарды айдайтын қасиетке ие. Қант диабетімен ауыратын жандардың бүйрек жұмысы да нашарлайды екен. Міне осындайда ғалымдардың айтуынша қара жидек құрамындағы антиоксиданттар мұндай әсерді болдырмауға атсалысады. Қара жидекті үнемі жейтін жандардың бүйрегіне тас байланбайтын көрінеді. Қызыл жүзім. Жүзімнің бойындағы С дәрумені мен көп мөлшердегі флавоноидтар қабыну процесін төмендетеді. Жүзімнің бұл қасиетін созылмалы пиелонефритпен ауыратындар жоғары бағалайды. Өйткені қызыл жүзім бүйрек жұмысына жағымды әсер етеді. Қызыл жүзім бүйрек тіндеріндегі зат алмасу жүйесін жақсартып қана қоймай, гипертоникалық аурулар мен қант диабетіне шалдығудың алдын алады. Осы жемісті балғындай жеген пайдалы. Зәйтүн майы басқа да майларға қарағанда зәйтүн майы бағалы әрі пайдалы заттарға бай. Оның құрамында пайдалы май қышқылдары көп болса, фосфор жоқ деп айтуға болады. Зәйтүн майын бүйрек ауруына шалдыққандарға және семіздікпен ауыратындарға қолданылу ұсынылады. Әсіресе иммундық жүйе жұмысы бұзылғанда зәйтүн майын қолдану керек дейді мамандар. Тәтті бұрыш. Басқа көкөністер мен жемістер секілді тәтті болгар бұрышы да пайдалы дәрумендер мен калий элементіне бай. Көкөністе С дәрумені өте көп. Ғалымдар зерттеуіне сүйенер болсақ, тәтті болгар бұрышының пайдасы әлдеқашан дәлелденіп қойылған. Бүйрек жолындағы қабынбалы аурулардың туындамауына болгар бұрышының бойындағы осы заттар көмектеседі. Иммунитетті көтеріп, қант диабетінің алдын алады. Бүйрек жұмысына қандай көкөністердің пайдалы екенін білетін болгар бұрышын өз тамақтану рационына қосатыны белгілі. Себебі бұл көкөніс бүйректі түрлі патологиялық аурулардан қорғайды. Ананас. Бүйрек жұмысы бұзылғанда тропикалық жемістер мен цитрусты жемістерді, әсіресе банан, киви сияқты жемістерді кері әсер етуі мүмкін. Сол себепті де бұл жемістерді жемеген абзал. Ал ананасты инфекциялық қабынбалы ауруы бар анықталған жағдайда ғана рационға қосқан дұрыс. Мүкжидек. Мүкжидектің антисептикалық қасиеті бұрыннан белгілі. Оның құрамындағы пайдалы заттар несеп айдайтын жолдарында шырышты қабықшаларға бактериялардың жабысуына, орналасуына жол бермейді. Инфекцияға қарсы тұрып, түрлі аурулардың алдын алуға септігін тигізеді. Сол себепті де болар мүкжидек шырыны нефрологиялық аурулармен ауыратын науқастарға ішу ұсынылады. Ақжелкен. Ақжелкенді пісірілген күйде емес, шикі түрде тұтыну керек. Денеңіздің су балансын қамтамасыз ететін ақжелкенді күнделікті таңғы ас кезінде лимон сығып жеуге болады. Қырыққабат. Қырыққабат бүйрекке елеулі зақым келтіру рискі бар екен радикалдарды ыдыратуға көмектеседі. Қызыл және күлгін жидектер. Құлпынай, мүкжидек, таңқурай және көк жидек сияқты жидектердің әр түрі бүйректеріңізге өте пайдалы. Бүйрек денсаулығын сақтау үшін таза мұздатылған немесе кептірілген түрде тұтынуға да болады. Асқабақ тұқымдары. Оның құрамында темір мен мырыш өте көп. Денеге омега-3 әсер беретін асқабақ тұқымын қуырылмаған шикі күйінде тұтыну керек. Балық. Балықтың құрамында ағзада қабынуды азайтатын, сол арқылы бүйректі әртүрлі аурулардан қорғайтын омега-3 май қышқылдары бар. Балық сонымен қатар жоғары сапалы ақуыздың көзі болып табылады. Бүйрек үшін ең жақсы балық түрлері ол лосось, форель, скумбрия, майшабақ және тунец. Бүйрек проблемаларын азайту үшін қуырылған балықтың орнына буға пісірілген немесе пісірілген балықты жеу керек.
Қызыл алма құрамындағы мол қоректік талшықтың арқасында бүйректердің сүзу функциясының сау түрде жалғасуын қамтамасыз етеді. Сонымен қатар алма зәр шығару жолдарының инфекцияларының алдын алуға көмектеседі және осылайша бүйрек тастарының пайда болу қаупін азайтады. Қара өрік темірдің ағзаға сіңуіне көмектесетін қара өрік А, Б, С дәрумендеріне өте бай. Бүйрек, жүрек және холестерин ауруларына да пайдалы. Ол метаболизмді жылдамдатады және жақсы антиоксидант болып табылады. Күріш пен күріш ботқасы бүйрек ауруларында жоғалған калорияның орнын толтыру, аурудың ағымын жақсарту және өмір сүру сапасын арттыру тұрғысынан өте маңызды. Жұмыртқаның ағы фосфордың төмен мөлшерлі және жоғары сапалы ақуызға байланысты бүйрек ауруы бар адамдарға ұсынылады. Жұмыртқаның ағын омлет ретінде немесе сарусыз қайнатып жеуге болады. Қалақай шайы диуретикалық және ісінуді азайтатын қасиетке ие және ауруды жеңілдету арқылы бүйректің дұрыс жұмыс істеуіне көмектеседі. Сарымсақ күн сайын аш қарынға шикі сарымсақтың 1-2 түйірін жеу денедегі қабынуды айтарлықтай азайтады. Тағамдарыңызға хош иіс пен дәм қосу және оның денсаулыққа пайдасын көру үшін жаңа піскен, консервіленген, ұсақталған немесе ұнтақталған сарымсақты тағамда қолдануға болады. Пияз бүйректі тазартуға көмектесетін күшті антиоксиданттарға толы, осылайша бүйрекке байланысты көптеген денсаулық проблемаларының алдын алуға көмектеседі. Пиязды шикі түрде немесе пісіру арқылы жеуге болады. Шикі пияз бүйрек тасын табиғи жолмен емдеуге көмектеседі. Йогурт кальцийге, Д дәруменіне және пробиотиктерге бай тағамдардың бірі болып табылатын йогурт ең табиғи түрде жеген кезде бүйректің сау жұмысын істеуіне және тазартылуына ықпал етеді. Үйде дайындалған табиғи йогурттың бір тостағанын күніне бір немесе бірнеше рет жеңіл тамақ ретінде жеуге болады. Лимон шырынын сығып ішу әсіресе бүйректе тас ауруы бар адамдарға ұсынылатын әдістердің бірі. Жарты лимонның шырынын жаңадан сығып алғаннан кейін оны жылы су немесе балмен араластырып ішуге болады. Осы айтылған өнімдерді күнделікті рационда қолданасыз ба? Бұл туралы сіздің пікіріңізді комментарийде күтетін боламын. Видеоны жоғалтып алмас үшін лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіз.